Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар, студияда Арман Кенжебек. Бүгінгі күннің басты жаңалықтарына назар салыңыздар. Бүгін орталық коммуникациялар алаңында облысымызда мүлік пен қаржыны заңдастыру науқанына байланысты брифинг болып өтті. Толығырақ сәлден кейін. Қаламызда халық қалаулыларының қатысуымен қоғамдық тыңдалым өтті. Басты қаралған мәселе Театральная көшесінің атауын өзгертіп, орнына Тынышбек Ахановтың есімін беру. Заңсыз ойын бизнесіне қалай тосқауыл қоя аламыз? Оның зардабы қандай? Заңсыз кәсіпке құмартқандарды қандай жаза күтеді? Жаңалықтарымызды рет-ретімен тарқатайық. Сайлауалды науқанның шешуші кезеңі басталды. Барлық деңгейдегі мәслихат депутаттығына үміткерлер үгіт-насихат жұмыстарына кірісті. Енді 927 кандидаттың 2000-нан астам сенімді өкілдері мен сайлауалды штабтары азаматтарға өз үміткерлерінің бағдарламаларын таныстырады. Алайда үгіт-насихат шаралары заң аясында тең жағдайда болуы тиіс. Орталық сайлау комиссиясы тіпті тілшілерге де абайлаңыздар деп ескертіп жасады. Қарағанды облысы бойынша барлық деңгейдегі мәслихат депутаттығына 927 адам тіркелді. 129-ы облыстық мәслихатқа, 798-і қалалық және аудандық мәслихатқа үміткер ретінде ұсынылуда. Олардың 305-ін саяси партиялар, ал 622-сі өзін-өзі ұсынғандар. Орталық сайлау комиссиясы мүшелерінің айтуынша, өткен науқандармен салыстырғанда биыл кандидаттар саны әлдеқайда көбейген. Азаматтардың белсенділігі де жоғары көрінеді. Біз барлық тіркелген 927 кандидаттың жергілікті жерлерде проблемалық мәселе шешу бойынша сайлау алды бағдарламаларында өз идеялары мен ұсыныстарын ұсынатынына және республиканың сайлау заңнамасына сәйкес сайлаушылар дауыс үшін адал бәсекелестік күрес жүргізетіндеріне сенеміз, деді Ерқара Аймағамбетов. 2013 жылғы сайлаумен салыстырғанда биылғы жылы күлді мәслихаттарға қалалық, облыстық, аудандық 281 адам артық ұсыныс жасап, жаңағы тіркеуден өтіп отыр. Бұл үлкен енді белсенділік деп есептеуге болады. Саяси науқанға 800-ден астам шетелдік байқаушы келеді деп күтілуде. Олардың қатарында Еуропадағы қауіпсіздік және ынтымақтастық ұйымы, Шанхай ынтымақтастық ұйымы миссиясының, тәуелсіз мемлекеттер достастығынан байқаушылар миссиясының өкілдері бар. Демократиялық институттар мен адам құқықтары жөніндегі бюросының ұзақ мерзімді байқаушылары қазірдің өзінде ел аймақтарында жүр. Онда сайлау компанияларының қызметіне науқанға дейінгі және кейінгі кезеңде мониторинг жүргізетін болады. Ал қысқа мерзімді байқаушылар тек сайлау күні ғана жұмыс істейді. Ендігі мәселе күн тәртібінде тұрған ол әрі қарай мынау наблюдательдер. Олар қазір келіп жатыр. Қарағанды облысында екеуі жүр, мынау ұсаққа келгендер. Жаңағы наблюдатель краткосрочный, долгосрочный болып бөлінеді ғой. 20 ақпаннан бастап 788 учаскелік сайлау комиссиясы өз жұмысын бастады. Онда 5000-нан астам адам жұмыс істейтін болады. Сондай-ақ саяси науқан кезінде бұқаралық ақпарат құралдары мен халықаралық бақылаушылар үшін ақпараттық қолдау орталығы ашылды. Ерқара Аймағамбетов үгіт-насихат жұмыстары заң талаптарына сәйкес жүргізілуде, дейді. Ал сайлау өткізуге Қарағанды облысына 570 миллион теңге бөлінген. Меруерт Балкеева, Олжас Ғаббасов, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Мүлік пен қаржыны заңдастыру науқаны басталғалы Қарағанды облысында 1 миллиард 790 миллион теңгені заңдастыру бойынша 7 арнайы декларация қабылданды. Аймақта 18 комиссия мен 21 өтініш қабылдау бекеттері жұмыс жасайды. Орталық коммуникациялар алаңында тілшілермен кездесу өткізген облыстық мемлекеттік кірістер департаментінің басшысы Азамат Ахметов жария ету жұмыстарының барысын баяндады. Ол жоспарының 41-ші қадамын жүзеге асыру бойынша аймағымызда мүлікті және қаржыны заңдастыру рәсімдерін оңтайландыру жұмыстары атқарылды. Көлеңкелі қаражатты екі түрлі жолмен заңдастыруға болады. Біріншісі, банктік есепшоттағы ақшаны көрсету. Бұл қаражатты кейін өз қажеттілігіңізге жарата аласыз. Мәселен, кәсіпкерлікпен айналысып, жылжымайтын мүлік сатып алуға да болады. Бұл санаттағылар 10%-дық мемлекеттік алымнан да босатылады. Проведение акции по легализации. Заңдастыру акциясының мерзімі 2016 жылдың 31 желтоқсанына дейін ұзартылды. Мүлігін жария етуге тілек білдіргендердің мүддесі қорғалған. Заңдастырылған мүлік тәркіленбейді және оған байланысты қылмыстық істе қозғалмайды. Декларацияны тұрғылықты мекенжай бойынша тапсыруға болады. Бүгінгі күні Қарағанды облысында 21 өтініш қабылдау бекеті жұмыс жасайды. Бұл мүлік пен қаржыны заңдастырудың үшінші және ең соңғы толқыны. Бұдан кейін жалпы халықтық декларация жүргізіледі. Белгіленген мерзімнен кейін қазақстандықтардың бүкіл әлем бойынша есепшоттары жөніндегі ақпараттар қайта тексерілетін болады. Халық ақпарат құралдары арқылы
осы мәселелерді жеткізсеңіздер, осы жылдың аяғына дейін жақсы белсенді атсалысып, біздің осы өңіріміздің адам азаматтар, кәсіпкерлері осыны естіп, әрі қарай өзінің мүлікті жариялап етсе де жақсы болар деген ойдамыз. Заңдастыру бойынша комиссия мүшелігіне мемлекеттік кіріс органдары мен екінші деңгейлі банк қызметкерлері Қазпошта компаниясының өкілдері кіреді. Заңдастыру жөніндегі мәлімет жария етілмейді. Бұл салықтық және банктық құпия болғандықтан аталмыш ақпараттарды таратуға тыйым салынған және қылмыстық жауапкершілігі бар. Сонымен қатар өтініш білдіруші әр деңгейлі мемлекеттік органдардың заңға қайшы келетін әрекеттерінен қорғалған. Заңдастырушы субъект құжаттарын толықтай жинап тапсырмаса, құжаттарында түзетулер болса, немесе заңнамаға сәйкес емес құжаттар тізімін тапсырса, берген өтініші қайтарылуы мүмкін. Дегенмен субъект құжаттарын түгендеп, заңдастыруға қайта өтініш бере алады. Заңдастыру бойынша комиссия 30 күн ішінде шешім шығарады. Шешім шығарылған және әділет органдарына тіркелген күннен бастап мүлік заңдастырылған болып есептеледі. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаппасов, Бақтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Шаһарымыздағы театральная көшесінің атауы өзгермек. Қалалық мәслихат депутаттары орталық көшелердің біріне Қарағандының құрметті азаматы, соғыс ардагері Тынышбек Ахановтың атын беруге байланысты қоғамдық тыңдау өткізді. Көпшілік бұл шешімге қарсы болмады. Айта кету керек, көше атауын айырбастау ұлы жеңістің 70 жылдығын тойлау кезінен қолға алынған. Қоғамдық тыңдалымға соғыс ардагерлері мен Тынышбек Аханның балалары, туыстары және театральная көшесінің тұрғындары қатысты. Дауыс берген 146 адамның 90% халық қалаулыларының көше атын өзгерту ұсынысын қолдады. Кто против? Кто против? Бюджетте ақша бөлінеді, бұл барлығы бұл бүгінмен бітпейді. Мынау тек қана қазір қауымның өзілдерінің ойларын тіркейміз. Осыдан кейін мәслихаттан өтеді, содан кейін республикада сол жақта тірелгеннен кейін барып қана мынау шешім қабылданады. Мынау ең бірінші бастаған жолымыз, иә. Тынышбек Ахан 1924 жылы Бұқар Жырау ауданына қарасты Доскей ауылында дүниеге келген. Еңбек жолын Қарағанды көмір бассейнінде бастаған ол, Балқаш және Жезқазған Тау-кен металлургия комбинатында, Қарағанды мыс комбинатында лауазымды қызметтерді атқарған. Өңіріміздің аудандары мен қалаларында талай жыл басшы болған Тынышбек Аханұлы әлеуметтік саланың дамуына үлкен үлес қосты. 1942 жылы әскер қатарына шақырылып, неміс басқыншыларына қарсы соғысқа қатысады. Тарапец қалаларын басқыншылардан азат етуге қатысты. Сол уақытта ауыр жарақат алды. Қарағандыға оралғаннан кейін облыстық халықтық атқару бөлімінде комсомол комитетінің хатшысы, Қарағанды қалалық партия комитетінде бөлім меңгерушісі болып жұмыс істеді. Киров, Ленин және Қарқаралы аудандарының басшысы облыстық атқару комитетінің орынбасары болып қызмет атқарды. Халық депутаттарының Қарағанды облысы және қалалық кеңестерінің депутаты болып сайланды. Театральная көшесінің жалпы ұзындығы 1304 метр. Станиславский атындағы театр салынғанға дейін көше Теміртауская деп аталған. Жазира Есепханқызы, Рустам Беков, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Аздаған жарнамалық үзілістен кейін жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Арнамыздан алыстамаңыздар. Көрсетілім демеушісі Galaxy Group компаниясы. Алюгал, Галвин, Хергюль сауда белгілерімен. Галвин А классындағы телеселік жүйесі. Ұзақ мерзімділігі 60 жыл. Галвин профилі. Аязға төзімді, сенімді, берек. Сапаны бағалайтындар үшін. Хабарымыз жалғастырамыз. Қарағандыда сән үйінің директоры 6 жылға шартты түрде сотталды. Естеріңізге сала кетейік, өткен жылдың қараша айында ұйымдасқан қылмысқа қарсы күрес басқармасының қызметкерлері бойжеткендерді жезөкшелікпен айналысуға итермеледі деген күдікпен сән агенттігінің директорын ұстаған болатын. 4 айға созылған тергеу ісінің бүгін соңғы нүктесі қойылды. Бұл туралы келесі бейнематериалда толығырақ. Жиын жабық есік жағдайында өтті. Алматыдан келген айыпталушының қорғаушысы сот процесіне журналистерді қатыстырмауды өтініш еткен. Ал сот тыңдалымы процессуалдық келісім шеңберінде жүрді. Айыпталушы өзінің бұл іске қатысы барын мойындаған. Сол себепті сот қысқартылған режимде өтті. Сотталушының соңғы сөзі айтылмады, әрі куәгерлер де шақыртылған жоқ. Сот шартты түрде 6 жылға бас бостандығынан айыру туралы үкім шығарды. Ол барлық кінәсін мойнына алды. Зардап шегуші тараптан шығындарын өтеді. Осылардың барлығы да ескере отырла, 21 жастағы айыпталушыға шартты жаза кесілді.
Айыпталушы зардап шегуші қыздарға материалдық және моральдық шығындарын өтеп берген. Сол себепті де олар соттың процессуалдық келісіміне қарсылық білдірмеген. Айта кетейік, модельдік агенттіктің директоры қыздарды шетелге жіберумен айналысқан. Жас қарағандылық қыздар сән көрсетіп фотосессияға түсетіндеріне сенімді болған. Ал олар шын мәнінде Бахрейн және Араб әмірліктеріндегі бордельдерден бірақ шыққан. Олардың арасында кәмелеттік жасқа толмаған 15 жастағы жасөспірім қыз да бар. Оның мақсаты шетелге қыздарды жіберу керек болған. Модель агенттігінің директоры болып танысқан ол қыздарға шетелде сән үлгілеріне фотосессияға қатысасындар, мол ақша табасындар деп уәдені үйіп төккен. Шын мәнінде олар шетелде бай адамдарға басқа қызмет көрсеткен. Сотталушы өзінің кінәсін тек біртіндеп қана мойындады. Онымен бірге қылмыстық топта шетелдіктер де әрекет еткен. Олар Қазақстаннан барған қыздарды күтіп алып отырған. Ал шетелдіктерге қатысты тергеу ісі жалғасуда. Тек бір ғана зардап шегуші сотталушыдан миллион теңге өтемақы беруін талап етіп отыр. Меруерт Балкиева, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Заңсыз ойын бизнесінің зардабы. Өткен жылы Қарағанды облысында ойын бизнесін жүзеге асырған 20 ұйымның әрекетіне тосқауыл қойылды. Мұнымен қоса арнайы тексеріс кезінде жасырын ойынға құмартқан 10 ойыншыны әкімшілік жауапкершілікке тарту үшін істері сотқа жіберілді. Бұл туралы мемлекеттік кірістер комитеті экономикалық тергеу қызметінің ұйымдастыруымен өткен брифингте айтылды. Заңсыз ойын бизнесі әлі де үстемдік құрып келеді. Өткен жылы астыртын ойын бизнесі бойынша 20 қылмыс тіркелген. Оның 6-ауы сотқа жіберіліп, әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тіпті жыл басынан дәл осындай қитұрқы кәсіппен айналысқан бір ұйым анықталды. Бүгінде оны сотқа тарту үшін қажетті құжаттар жиналуда. Өткен жылда ойын автоматтары бар 2 зал, электронды казинолардың 6 залы, 2 покерлік клуб, лотерея терминалдар деген атаумен іске асырылған ойын бизнесінің 5 ұйымының кәсібіне тосқауыл қойылды. Мұнымен қоса заңсыз айналымнан 1 электронды рулетка, 41 ойын автоматы, 62 жүйелік блок, 1 төлем терминалы, 18 лотереялық терминал тәркіленді. Қазақстан Республикасы әкімшілік құқық бұзушылық кодексіне енгізілген өзгерістерге сәйкес заңсыз ойын бизнесіне құмартқан ойыншылардың өзі әкімшілік жауапкершілікке тартылатын болады. Тергеу кезінде ойын залында болғандар 200 айлық көрсеткіш есебінде айыппұл төлейді. Бүгінде экономикалық тергеу қызметімен 10 азамат анықталып, олардың ісі сотқа жіберілді. 444-ші стадияда қазір административ кодексте даже ойнаған адамды біз қылмысқа тартамыз административ материал бойынша. Уже адам ойын залда ашқан, енді адам соның ішінде ойнаған адамды біз уже сол административ кодекспен қылмысқа тартамыз. Мұнымен қоса арнайы тексеріс кезінде 6 электронды казино бар анықталған. Оның 4-уі букмекерлік кеңсе атын жамылса, 2-уі лотереялық кәсіп ретінде жұмысқа әрекеттерін жүзеге асырған. Ойын бизнесі туралы Қазақстан Республикасының заңына сәйкес казино мен ойын автоматтары Алматы облысының Қапшағай су қоймасы маңына және Ақмола облысының Щучинск аймағына жөнелтіледі. Нұрлат Қонысбай, Рустамбеков, Бахтияр Оспанов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында 2 бірдей аса ірі көлемде героин есірткі заты тәркіленді. Асакаров ауданына қарасты Есіл ауылында есірткі сатты деген күдікпен 49 жастағы тұрғын ұсталды. Күдіктінің үйін тінту барысында салмағы 1 килограмнан асатын героин табылды. Дәл сол күні Теміртау қалалық ішкі істер басқармасы есірткі бизнесіне қарсы күрес бөлімінің қызметкерлері жедел іздестіру шаралары барысында қаладағы шағын аудандардың бірінен 37 жастағы қала тұрғынының басқаруындағы УАЗ-2170 автокөлігін тоқтатып, тексеру барысында салмағы 500 граммнан асатын есірткі тәркіледі. Қарағанды облысының ішкі істер департаменті есірткі бизнесіне қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен аса ірі көлемде героин есірткі заты тәркіленді. Екі факті бойынша да материал сотқа дейінгі тергеп тексерудің бірыңғай тізіліміне тіркелді. Ұсталғандар уақытша ұстау изоляторына қамалды, тергеу амалдары жүргізілуде. Оқыс оқиға. Қарағандыда автобус жүргізушісі жаяу жолаушыны қағып кетті. Рұқсат етілмеген жерден жолды кесіп өтпек болған қала тұрғыны оқиға орнында мерт болды. Жол көлік оқиғасы бүгін таңертеңгі сағат 8-дердің шамасында орын алды. 45-ші орамнан теміржол вокзалына бағытталған ПАЗ автобусының 39 жастағы жүргізушісі тоқтап үлгермеген, ал жаяу жолаушы жолды рұқсат етілмеген жерден кесіп өтпек болған. Нәтижесінде 59 жастағы қария алған жарақаттарынан оқиға орнында қайтыс болды. Жәбірленушінің оқиға орнында қайтыс болу фактісі бойынша Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 345-ші бабы 3-ші тармағы бойынша сотқа дейінгі тергеп тексеру амалдары жүргізілуде, тиісті сараптамалар тағайындалды. Өзге де жаңалықтар жөнінде Қарағанды облысының кәсіпорындары техникалық мамандықта оқитын студенттерді кәсіби тәжірибемен қамтамасыз ете алмай отыр.
Мұнымен қоса аймағымызда еңбеккерлердің біліктілігін арттыру институттарының жұмысы да ақсап тұр. Аймақтағы 100 өндіріс орнының онында ғана қайта даярлайтын оқу орталықтары бар. Бизнес пен жоғарғы оқу орындары арасындағы ынтымақтастық неліктен баяу дамуда? Тілші бейнематериалында. Бүгінде Қарағанды облысында бар болған 30 кәсіпорында ғана студенттерді өндірістік тәжірибеден өткізу мүмкіндігі бар. Олар колледждер және жоғары оқу орындарымен келісім шартқа отырған. Аталған оқу орындарында тәлім алушылар өз білімдерін тәжірибемен ұштастыра алады. Бірақ Еуропалық білім беру қорының сарапшылары мұны жеткіліксіз деп отыр. Олардың сөзінше кей өндіріс орындары барлық стандарттарға сай жұмыс жасамайды. Көбіне шеберлер ескі әдіспен қызмет етеді, ал технология болса күн санап қарыштап дамуда. Тексеріс жүргіздік, біліктілікті арттыруда және кәсіби мамандарды дайындау барысында өте көп шикіліктер шықты. Адамдар дәл өзінің мамандығына сай дайындыққа қол жеткізуге мүмкіндігіміз жоқ дейді. Ал біліктілікті арттыру институттары болса, қызметкерлердің кәсіби қызығушылықтарына аса мән бермейді. Бұл мәселені шешуді кәсіпкерлер палатасының мамандары қолға алды. Олар кәсіпорындардағы оқу орталықтарының санын арттыруды мақсат етіп отыр. Мамандардың айтуынша, бұл жұмыс берушілердің өндірісін арттыруға мүмкіндік бермек. Кәсіпорындарда тәжірибеден өту мен біліктілікті арттыруда әкімшілік қиындықтар тосқауыл болады. Яғни қажетті құжаттардың жетіспеушілігі және басқа да мәселелер кездеседі. Кәсіпкерлер палатасында құрылған 10 оқу орталығында жұмыскерлерге біліктілігін арттыруына мүмкіндік бар. Кездесуді ұйымдастырушылар оқу орталықтарының санын көбейту арқылы өндірісті өсіреміз деп отыр. Ол үшін техникалық білім беретін мекемелер мен өндіріс ошақтары арасында тығыз байланысты орнату керек дейді мамандар. Нұрлат Қонтбай, Рустамбеков, Бахтияр Оспанов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Кінәсіз кінәлілер. Бұл Станиславский атындағы Қарағанды мемлекеттік орыс драма театрында қойылатын жаңа премьераның атауы. Екі көріністі комедиялық қойылым 26-28 ақпан күндері сахналанады. Орыс драматургі Александр Островскийдің аталмыш пьесасы 1883 жылы жазылған. Бір жарым ғасырдан астам уақыт КСРО-ның көптеген сахналарында қойылып келді. Соңғы жылдары кеңестен кейінгі кеңістікте Островскийдің шығармашылығына деген қызығушылық артқан. Себебі қоғам капитализация кезеңін бастан кешіруде. Осы кезеңді драматург пьесаларында дәл бейнелеп көрсете білген. Театр басшылығы спектакльді қою үшін ресейлік режиссер Станислав Васильевті арнайы шақырған. Біздің барлығымыз кінәсіз кінәлілерміз. Шынын айтқанда, біз өзімізді ақтау үшін олай демейміз. Өмір жолымызды еркін таңдаймыз. Өмірден таяқ жесек, өзімізді емес осылай болып қалды деп алдаусыратамыз. Әртүрлі деңгейдегі көрермен көргісі келгенін қойылымнан табалады. Арнамыздың тілшілері дайындаған ақпараттар легі осындай болды. Қандай да бір қызықты жаңалықтарыңыз бен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назарларыңызға рахмет, эфирде жағымды жаңалықтармен жүздескенше.